Ресейдің атынан түрлі халықаралық жарыстарға қатысып жүрген отандасымыз шахматтан 5 дүркін әлем чемпионы Бибісара Асаубаеваға қатысты дау шықты. Ресейлік жаттықтырушы 13 жасар спортшыға турнир кезінде қулық танытып электрондық құралды пайдалану арқылы жеңіске жетті деп айып таққан. Өз кезегінде Бибісара мұны жала деп отыр. Ол өтіріксіз таратқан жаттықтырушының әрекетін атын шығару үшін жасады дейді. Шахматшы қыз бұл мәселені сот арқылы шешпек. Бибісара Асаубаева Тараз қаласында дүниеге келіп, кезінде Қазақстанның бірнеше мәрте чемпион атанды. Алайда осыдан 2 жыл бұрын ата-анасымен бірге Мәскеуге көшіп кеткен. Құрметті қазақстандықтар, мен үшін алаңдап, қолдау білдіргендеріңіз үшін алғыс айтқым келеді. Мен өз отанымды жақсы көремін, сонымен қатар мені жылы қарсы алып, екінші отаныма айналған Ресейді де құрметтеймін. Смарт құрылғыларды қолданамын ба деген сұраққа келер болсақ, я дер едім. Өйткені менің гаджетім, ол менің миым, оны күнделікті жаттықтырып отырамын. Ал қулық пен айлакерлік иллюзионистер мен алаяқтарға ғана тән. Осы мәселеге қатысты Қазақстан шахмат федерациясының өкілдері де пікірлерін білдірді. Олардың ойынша Бибісараны айыптауға ешқандай себеп жоқ. Шындығында мұны өте күрделі айып деп айтуға болады. Алайда оған ешқандай дәлел жоқ. Бүгінде спортшыларды допинг қолданды деп, ал шахматшыларды қулық жасады деп айыптау сәнге айналғандай. Ал Бибісараның қандай жоғары деңгейлі шахматшы екенін біз жақсы білеміз. Себебі жылдам шахмат жарысы кезінде біреудің көмегіне жүгіну мүмкін емес.